Отандық кәсіпкерлер Жамбыл облысында мал шаруашылығын дамытуды қолға алмақ. Мойынқұм ауданында алдағы 2 жылда асыл тұқымды зеңгібаба тұқымын көбейту үшін арнайы кешен салынады. Жобада қысақ, яғни мал қоралар, үйлер салу жағы да қарастырылады. Бастапқыда 5000 бас мүйізді ірі қара сатып алу көзделген. Мәжіліс депутаты Азамат Әбілдаев осындай идея ұсынды. Халық қалаулысының бұл бастамасын жергілікті билік құптап отыр. Қазір шаруашылыққа жер бөлу жағы мен қажетті құжаттарды рәсімдеу мәселесі қаралып жатыр. Егер жоба жүзеге асса, Мойынқұм тек мал өсіруші аудан ғана емес, ет пен сүтті де молынан өндіретін аймаққа айналады.